Каспий сүйікті клиенттеріне 4 күн бойы тиімді сатып алу мерекесін сыйламақ. Осы Каспий жұмада қазақстандықтар тойға дайындалып, үйіне жөндеу жасап, сапалы демалып, жеке кәсібін бастап, тіпті үй құрылысын қолға алу мүмкіндігі бар. Каспий мен серіктестері, оның ішінде көптеген отандық өндірушілер сатып алушыларға барынша тиімді әрі бірегей ұсыныстар әзірледі. Каспий мен серіктестері қазақстандықтарды тағы да таңғалдыруға дайын. Елдің түкпір-түкпіріндегі кәсіпорындарда қазір қызу жұмыс жүріп жатыр. Қазақстандық өндірушілер Каспий жұма кезінде сатылым бірнеше есеге артатынын жақсы білет. Сондықтан өндіріс көлемін ұлғайтып, жұмысқа қосымша қызметкерлер алады. Тараз қаласындағы Аверо матрас фабрикасында станоктар тоқтаусыз жұмыс істеп, шеберлер материалдарды пішіп, дайын өнімдерді қоймаға жөнелтуде. Жақын күндері бұл өнімдер Қазақстанның әр өңіріндегі тұтынушыларға жеткізіледі. Шағын жергілікті өндірістің осындай деңгейге жетуіне Каспий мен серіктестік мүмкіндік берген. Каспий логистиканың арқасында біздің фабрикамызға өте жеңіл болып жатыр. Менің байқауымша, осы Каспийдің арқасында біз көптеген жетістіктерге жетіп жатырмыз. Ол өте ыңғайлы. Каспийдің жеткізу арқасында біздің матрастарымыздың саны да, клиенттеріміздің саны да өсуде. Біз негізі Каспий жұмаға ерекше дайындаламыз. Мысалға айтатын болсақ, алдағы келе жатқан Каспий жұмаға клиенттерімізге арнайы нағыз ортопед жастықтарды сыйлаймыз, Түркияға жолдама сыйлаймыз, жеңілдіктерді ұсынамыз. Аруназ отелі сән үйінде жаңа жазғы топтама әзірленіп жатыр. Мұндағы әрбір киім матадан өнер туындысына айналады. Қазақстандық дизайнер Назым Қарпықованың жұмыстары Париж, Милан және Токио подиумдарын бағындырған. Назымның айтуынша, оның тұрақты клиенттері Каспий жұманы асыға күтеді. Каспийдің бірінші тұтынушылардың біріміз біз. Каспий жұманы да біз өте жақсы қолданып келеміз. Себебі Каспий жұмада көптеген қыздар, келіншектер жеңілдікпен, қолжетімді бағада біздің көйлектерімізді ала алады. Біздің бонусный системаларымыз бар. Каспий жұма арқылы алған клиенттерімізге тағы да жаңа скидкаларын жасап жатамыз. Бүкіл халықтық тиімді сатып алу мерекесіне логистикалық компаниялар да қызу дайындалуда. Бүгінде тапсырыстарды еліміздің барлық өңіріне үздіксіз жеткізуге 10 мыңнан астам адам қатысады. Қызметкерлерге роботтар да көмекке келеді. Каспийдің Алматыдағы серіктесі Замлер компаниясының ірі логистикалық хабында жаңа автоматтандырылған сұрыптау жүйесі іске қосылуда. Енді тапсырыстар жылдам бөлініп, өңдеу уақыты азаяды. Бұл біздің алғашқы Каспий жұмамыз болады. Осы роботтарымыз бізге көмектескен, оның атауы Либау Роботикс. 30 бағытта 2000-ға дейінгі тапсырысты өңдей аламыз қазіргі уақытта. Алдын бұл процеспен бізде мынау қол лентасымен өткізуші едік, оған 10-12 деген адам қажет болатын. А қазір біз уақытылы қалаған көлемде, мөлшерде жеткізе аламыз. Киім, жиһаз, тұрмыстық техника, спорт жабдықтары, қалыңдық жасауы, Қазақстан мен шетелге турлар. Каспий жұмада миллиондаған тауар мен қызметке 50%-ға дейін жеңілдік және жоғары бонустар ұсынылады. Каспий жұма қазақстандықтар үшін затты ең тиімді сатып алу кезеңі, ал экономика үшін сауда өсімінің драйвері және қазақстандық өндірушілерді қолдаушы. Жомарт Зөлбай, КТК.